Сәлем, қазіргі жағдайды біліп тұрған шығарсыз. Менің каналымда уже 18 000 подписчик. Рахмет сендерге. Айтпақшы, коронавирус. Сол коронавирустың кесірінен барлық елдерді, барлық қалаларды карантинге жауып тастаған. Енді саған сұрақ қойшы досым. Осы видеоға лайк бастың ба? Точно ма? Қарап қарашы дұрыстап ана жерде көк цвет жанып тұру керек негізі. Красавчиксың ғой бассаң. Көбісі карантин кезінде тамақ жеп, сериал қарайды, YouTube қарайды, бір уақыттарын босқа құртады бір сөзбен. Сендер қазір ойлау мүмкінсіңдер. Бұл каникул ойындар болады, басқа не істейміз деп. Жоқ досым, бұл каникул емес. Каникул деген сен осы өмірге қойған мақсаттарыңа жеткен кезде болады. Мақсатыңа қадам басты. Вот соны каникул деп айтуға болады. Ал бұл каникул емес, бұл карантин. Сонымен, карантинде не істеуге болады? Кешіріңіз, айта алмай жатқан, просто тілімді тістеп алып едім. Қиын болып тұр сөйлеуге, қиын. Мен саған қазір 5 кеңес беремін. Соның барлығын сапалы орындауға тырыс. Ал бастайық. Все закончится. Эй, вы! Взять мастера. Неплохой трюк. Я туда не вернусь. Как же? Разберешься. Твои предшественники были воспитаннее. Қазір білмейді. Алло. Чё там, қалайсың? Сол ютубқа видео түсіреміз деп. Аны ютубың ба 90 подписчик өл? Сол 90 подписчик үшін жәм пида ғой. Басқа не хабар, не жаңалық айтасың? Қол тиме жатыр еді, қазір пуля ұшып келе жатыр, аха. Сосын хабарласам. Жігіттер, айып етпеңдерші. Давайте басынан кеттік, басынан түсіреміз. Кеттік. Құрметті көрермендер, общий темаға тіркелеміз. Вот шоу. Тек қана сапалы контент. Ссылка описанияда. Біріншісі, паника ұстама. Я білем, осындай кезде паника ұстамауға қиын екен. Доллар көтеріліп кетті, анау барлық заттар. Бірақ досым, сен паника ұстамауға тырыс. Себебі адам паника ұстаған кезде өзінің мақсатын ұмытады, өзінің пландарын ұмытады осы бүгінгі күнге. В общем, бір сөзбен паника ұстаған адам уақытын босқа құртады. Медленно, но верно. Давай мен угадать етіп қарайын. Сен күн сайын коронавирус жайлы новости оқисың, дұрыс па? Доллар көтеріп кеткен оқисың. Политика жайлы оқисың. В общем, барлық заттарды оқисың, дұрыс па? Соны барлық информацияның өзінің миыңа қабылдайсың. И сосын қалай паникаға ұшырамайсың сен? Досым, ондай заттарды қарауды қой, новостиларды қарауды қой. Сірә маңызды жаңалықтарды сен по-любому білесің. Қалай ойлайсың, қайсысы көп паниковать етеді? Новости қарайтын адам, новости қарамайтын адам. Мысалға, ауыл жақтарда интернет жоқ жерлерде адамдар новости қарамайды. То есть қарайды, бірақ не очень көп қарамайды. Телефон жоқ оларда. Оларда даже интернетте жоқ, дұрыс па? Интернеттен басқа не істейді олар? Өз шаруаларымен айналысады, ауыл шаруаларымен айналысады, өзінің шаруамен айналысады. Оларға уақыт жоқ андай жаңалықтарға. Олар елге не болып жатқанын білмейді. Ал қаладағы адамдар күнде қарайды новости. Мен өзім де байқап жүрмін. Вот солай досым. Бірінші кеңесім паника ұстама. Екінші кеңес. Сериал қарауды тоқтатты, пайдалы іспен айналыс. Көбісі карантин кезінде не істейді? Конечно, сериал қарайды. Инстаграм стористар қараймын мен. Көбісі сериалдардың обложкаларын салып отыр, типа каникулымды осылай өткізетін болдым деп. Карантин деген бүйтіп айтсам, беріліп тұрған бір шанс сендерге. Новый зат үйренуге. Мысалға, пайдалы іспен айналыс дегенге, үйді жинастыр, пылесоста, жаңа нәрсе үйрен, гитара тартып үйрен, үйінде гитара болса, домбыра тартуды үйрен, кітап оқы. Сериал қарамай қой, бірақ сериалдың орнына фильм қара. Мен жалпы сериал қарамаймын. Уақытты өткізейін десем, сериалдың орнына фильм қараймын. Кәдімгі фильм қарамаймын, мен мотивационный фильмдер қараймын. Егер осы видеоға 3000 лайк жинасаңыз, мен деген карантин кезінде қандай фильм қарауға болады екенін көрсетемін. Бәрін обзорлап беремін. В общем, түсіндіңдер ғой. Солай. Екінші кеңесім сол. Сериал қарауды тоқтат, пайдалы іспен айналыс. Үшінші кеңесім ол жаңа навык үйрен. Карантин біткен кезде, міне, менде жаңа возможностьтарым бар деп айту үшін новый навык үйрену керексің. Ол гитара тарту болсын, ол музыка жазу болсын, ол программист болу болсын. Любой толып тұр. Хоть ағылшын тілін үйрен, французский тілін үйрен. Вообще, любой зат үйрен, әйтеуір жаңа навык болсын. Енді төртінші кеңесім ол спортпен айналыс. Неге мен спорт деп жатырмын? Бәрімізге денсаулық керек, дұрыс па? Көбісі мұңаяды өзінің денесіне. Мен неге арықпын? Мен неге семізбін? Мен неге мынаны? Үйтіп жылаудың орнына проблемалардан қашудың орнына проблемаларды шеш. Қалай шеше аласың? Мысалы, сен арықсың. Турникке тартыл. Турник жоқ болса, отжимание жаса. Отжимание жасай алмасаң, пресс жаса. Вот солай, достар. Спортпен айналысыңдар. Төртінші кеңес. Ал енді бесінші кеңес. Жақындарымен көп аралас. Көп сөйлес жақындарымен. Кешкі аста бір-бірімен сөйлесіңдер. Бүгінгі күнің қалай өтті, мама? Бүгінгі күнің қалай өтті, әке? Или бүгінгі күнің қалай өтті, балам? Чё там, не үйреніп жатсың? Саған көмектесейін бе? Анашым,
Сенің бүгінгі асың өте дәмді шықты. Саған рахметімді айтамын анашым. Осындай анам бар болғанына. Күнде рахмет айтып жүріңіздер бір-біріңізге. Вот солай достар, сендерге айтарым сол, кеңестерім сол. Сендер жалпы мені түсіндіңіз деп ойлаймын. Ал осы видео аяқталды. Сендермен болған мен Нұрболат. Көріскенше. Пока-пока, чао.